Қазақстандықтар ескі көліктерін жаппай утилизацияға өткізіп жатыр. Алматы қаласының өзінде бағдарлама аясында мыңнан аса көлік қабылданған екен. Жүргізушілер қос бірдей квота арқылы жеңілдіктерге ие болуда. Жобаның ерекшелігін әріптесім Өмір Әнуарбек тізбектеп берсін. Ол қазір бізбен тікелей байланысқа шығатын болады. Өмір, қайырлы кеш. Жалпы жүргізушілерге берілетін квоталар жайында өзің толығырақ айтып берсең. Өмір, тыңдап тұрмыз сені. Қайырлы кеш, сая, қазақстандықтар жаппай ескі көліктерінен арылып жатыр. Оған арнайы утилизациялау бағдарламасы септігін тегізуде. Осы күні квотаның екі түрі қарастырылған, бірі ескі көлігінде өткізгенің үшін өтемақы берілсе, екіншісінде отандық жаңа темір тұлпарды сатып алуға сертификат табысталады. Бағдарламаның мақсаты темір елімізді темір қоқыстан арылту. Мамандардың сөзінше утилизацияға келген көліктердің қосалқы бөлшектерінің барлығы орнын Өзімізде завод тұр Қарағанды, соның бәрін жаңағы пластмассын бір бөлік, жаңағы басқа алюминий бір бөлік, қара металын бір бөлік алынады. Соның бәрі бөлшектеніп алынады. Бағдарламаның екінші кезеңінде 315 мың теңге көлемінде сертификат беріле бастаған еді. Ол қағазбен келген адам отандық жаңа темір тұлпарды несиеге алалады. Жоба өз тиімділігін көрсеткен, былтырғы жылдың шілде айымен салыстырғанда биыл отандық көліктің сатылуы 29%-ға артқан. Мамандардың сөзінше биылғы жылдың шілде айында қазақстандықтар көлік сатып алуға 104 миллион доллар қаражат жұмсаған. Каждый производитель. Әрине, кез келген көлік шығаратын компания өзінің тауарының сатылғанын қалайды. Сондықтан олар жеңілдіктердің миллион түрін ойлап табады. Ескі көлігін өткізіп, сертификат арқылы машина сатып алу біз айтқан жеңілдіктердің қатарына кіреді. Менің ойымша, мемлекет ойлап тапқан жоба автокомпанияларға да, қарапайым халыққа да тиімді. Жалпы қазақстандықтардың сұранысына ең көп ие болатын көлік маркасы Toyota, екінші орында Lada, соңғы орында Ravon автокөлігі екен. Сая, мен тізгінді осы жерден тарттым, кезек өзіңде. Ақпаратыңа рахмет, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Өмір Әнуарбек болатын, ал біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз.